Сүлеймен пайғамбардың Билқис атты патшайымды бағындыруы. Күндердің бір күнде Сүлеймен пайғамбар құстар түгендеп шығады. Бірақ арасынан Хутхут атты құсты таппай қалады. Хутхут қайда? Ол не, келмеген ба не дейді? Енді жындар, жануарлар, жәндіктер, құстар барлығы оның иелігінде. Ол енді әскердегідей күнде строй барлығын тексеру. Сөйтіп стройда Хутхут болмай қалады. Сүлеймен пайғамбар қатты ашуланады. Мен оны азаптаймын, немесе бауыздаймын дейді. Болмаса бір үлкен себеппен келсін дейді ғой. Көп уақыт өтпей Хутхут келеді. Мен Саба деген елді мекенде әйел патшайым басқаратын көрдім. Және оларға көп нәрсе берілген екен. Жақсылық, игілік, билік, байлық. Ол патшайымның үлкен тағы бар екен деп таңғалады ғой. Енді таңғалғанына қарағанда Сүлеймен патшада ондай тақ болмаса керек. Егер болған болса, ол таңғалмайтын еді. Бірақ ол әйелдің өзі және қауымы Аллаға емес күнге сәжде қылады екен. Және оларға шайтан ол істі әдемі қылып көрсетіп қойыпты. Күнге сәжде қылғанша аспандар мен жердегі жасырылған нәрселерді шығаратын. Аллаға сәжде қылмай ма дейді ғой Хутхут. Алладан басқа ешбір тәңір жоқ. Ол ұлы аршының егесі дейді ғой. Сүлеймен пайғамбар, жарайды, сенікінде ақ болсын, бірақ сөзінің рас өтірігін тексеріп көрейік. Мына хатты алда патшайымның алдына апарып қой, және бір қадам артқа жасап жауабын күт. Жауап берген соң маған келіп хабарыңды айтасың дейді ғой. Сөйтіп Хутхут хатты алып, жаңағы Саба еліне қарай ұшады. Жақындаған кезде патшайымның терезесінен кіріп, Билқис патшайымның алдына хатты қойып, бір қадам артқа жасап жауабын күтіп тұрады. Енді ойлаңызшы, дәл адам сияқты да, хат алып келген адам хатты қойып, артқа бір қадам жасап күтіп тұрады ғой. Тура солай Хутхут құсы жасаған кезде қатты таңғалады енді. Билқис хатты ашып, оқып шығады. Және біраздан соң уәзірлерін, кеңесшілерін шақырып ақылдасады. Уәзірлерім, кеңесшілерім, маған бүгін қадірлі хат келді. Сүлейменнен хат келіпті. Хат Бисмиллахиррахмани Рахим деп басталыпты. Ол жерде Сүлеймен маған бағыныңдар, маған мойысынған күйде алдыма келіңдер деп жазып жіберіпті. Яғни бізді Сүлеймен бағынуға шақырып жатыр. Уәзірлерім, кеңесшілерім, маған ақыл қосыңдар. Не істейміз дейді. Сонда кеңесшілері, біздің де күшіміз бар ғой, мықты-мықты әскеріміз бар, керек болса соғысайық, шабуыл жасаса қорғанамыз дейді. Біздің осындай күшіміз бола тұра, мығым әскеріміз бола тұра, қалай біреудің қол астына кіріп кетеміз? Бірақ ақырғы шешімді өзіңіз қабылдаңыз дейді. Сонда Билқис, патшалар бір елге кірсе, ол елді талқандайды ғой, біздің халқымыз талқандайды. Сонда біздің құрметті болып жүрген қауымымызды қорғылады ғой дейді. Алла оның сөзіне, иә, солай жасайды дейді. Алла оның сөзіне подтверждение жасап тұрды. Сөйтіп Билқис күшті шешім қабылдайды. Сүлеймен пайғамбарға кез келген патшаны сындыратын сыйлық беріп жерем дейді ғой. Және қасына елшілерімді қосып, бір жағынан олар шпион болып разведка жасайды дейді. Мүмкін сол сыйлықтан кейін Сүлеймен пайғамбар өзінің дұшпандығынан, жауластығынан қайтар. Екіншіден, біздің уәзірлер біліп қайтады. Олардың әскері қандай екен, біз олармен соғыс аламыз ба, мүмкін соғысу керек жоқ па, күшіміз жете ма, жетпей ма. Уәзірлеріне сыйлығын қосып Сүлеймен пайғамбарға жібереді. Уәзірлер мықты-мықты сыйлықтарды ұстап, пайғамбардың алдына келгенде Сүлеймен пайғамбар қарап тұрып, сендер немене сыйлықтармен мақтанайын деп келіңдер ма дейді. Енді ана жерде уәзірлер қатты таңғалады ғой. Ойлаңызшы, енді Сүлеймен пайғамбар тұр. Жан-жағында енді ол кісіге Алла жындарды, желді, адамдарды, жануар, жәндік, құстар бәрін бағындырып берген ғой. Сүлеймен пайғамбар айтады, маған Алланың бергені сендердің берейін деп тұрғандарынан артығырақ қой. Немене сыйлықтарыңа мақтанайын деп келіңдер ма дейді. Уәзірлердің аузына құм құйылады. Қайтыңдар дейді. Және Хутхут қайтады. Сен де бірге бар. Хутхут аналармен бірге келіп алған ғой енді. Оларға айт дейді. Олардың шамасы жетпейтін әскермен барам. Оларды өздерінің елінен қорланған түрде алып шығамын дейді. Яғни қаңғыртып жіберемін деп тұр ғой. Сөйтіп Билқистың уәзірлері елге сыйлығымен бірге қайтады. Аң-таң, үсті-бас, шаң-шаң Билқисқа барып бәрін айтып береді ғой. Осындай сұмдық кісі екен деп. Билқис патшайым Сүлеймен пайғамбарға бағынған күйде келетінін жеткізеді. Сөйтіп жолға дайындалып, жаңағы енді мықты тағы бар ғой, тағын алып, ешкім көрмейтін жаққа апарып, шынжырлап байлап, енді үстіне біреу мініп алып жүрмесін, мен жоқ кезде деген сияқты. Ол тағы жайлы, бірақ Сүлеймен пайғамбар біледі ғой, енді Хутхут келіп айтты ғой, сұмдық қып. Сөйтіп Сүлеймен пайғамбар уәзірлеріне айтады. Ол кісінің уәзірлері адамдар мен жындардан құралған. Кім ана әйелдің тағын маған әйелден бұрын алып келе алады дейді. Сонда ифрит деген жын тұрып, мына отырыс бітіп, сіз орныңыздан тұрғанша әкеп бере алам дейді. Ифриттан кейін кітаптан білімі бар жын орнынан тұрып, сіз көзіңізді жұмып, ашқанша әкеп бере алам дейді ғой. Сүлеймен пайғамбар көзін жұмып ашқан кезде алдында тақ тұрады. Осы ситуацияға ғалымдар тәпсірінде айтады да, бұл жын Алланың ұлы есімін білген және сол есім арқылы Алладан дұға етіп, осынша скороспен барып, шынжырдан тақты алып, бірден алып келген дейді. Осыны көрген Сүлеймен пайғамбар бірден бұл Алланың нығметі, Алла маған сынақ ретінде беріп тұр. Бұл шүкіршілік етем екен, күпіршілік етем екен деп беріп тұр екен. Пайғамбарлар жақсы білетті, Алла бір нығмет берсе, оны сынақ қылып беретін. Сөзін жалғастырып Сүлеймен пайғамбар айтады. Егер бір адам Аллаға шүкірлік етсе, ол шүкірлігі өзі үшін дейді. Ал күпірлік етсе, менің Раббым жомарт әрі бай. Оның шүкірлігіне де, күпірлігіне де мұқтаж емес дейді. Сөйтіп жындарға бұйырады. Мына тақты сұмдық қылып өзгертіп, құлпыртыңдар дейді. Жындар бірден жұмысқа кірісіп, анан құлпыртып өзгертіп жібереді. Біраз уақыттан соң Сүлеймен пайғамбарға Билқис патшайым келеді. Енді жаңағы құстың кеп хатты қойып, бір қадам артқа жасағанына таңғалып жүрген Билқис мына патшалықты көріп қатты таңғалады ғой енді. Жәндіктер тізіліп тұр, жануарлар бәрі бағынып Сүлеймен пайғамбарға қызмет етіп жүр. Сөйтіп Сүлеймен пайғамбар жаңа тақты өзгеріп тастады ғой, Билқисті сынайын деп. Мына тақты көріп тұрсың ба? Сенің аршың осыған ұқсай ма дейді. Билқис қарап тұрып, осыған ұқсас дейді. Сонда Сүлеймен пайғамбар, міне осылай тақты өзгертетіндей, құлпыртатындай білім бізге Алла тарапынан келді дейді. Бұл сенің тағың, сенен бұрын бізге кеп қойды дейді. Ол әйел кәпірлерден болды, себебі Алладан басқа нәрсеге құлшылық қылып жүрді. Сөйтіп Сүлеймен пайғамбар сарайды көрсетіп, осының ішіне кір дейді. Сонда Билқис кіріп қалған кезде жер оған су болып көрініп, етегінің асты жағын сәл көтеріңкірейді. Енді су болып қалмасын деп тұр да. Сонда Сүлеймен пайғамбар, бұл таза хрустальдан жасалған әйнек қой дейді. Енді анау бір иллюзия болып су сияқты көрініп тұрды. Енді Билқисқа бір мистический нәрсе болып көрініп, қатты әсер етіп, бірден тәубесіне келеді ғой. Я Раббым, мен өзіме зұлымдық жасадым. Сүлейменмен бірге әлемдердің Раббына берілдім, мойсындым дейді. Сөйтіп ол әйел иманға келді. Біраз уақыттан соң Сүлеймен пайғамбар өзіне жар етіп алды.